сыйлық саныңызды білсеңіз бойыңыздағы талантты тану қиын емес сіз сыйлық саны туралы біліп пе едіңіз нумерологиядағы терминдердің бірі бұл сыйлық саны сыйлық саны дүниеге келген жылыңыздың соңғы екі санын қосу арқылы анықталады олардың қосындысы 1 мен 10 аралығындағы сандар болуы тиіс одан үлкен мән шықса кезекті рет бір біріне қосып жібересіз мысалы сіз 1989 мың жылы дүниеге келдіңіз яғни сіз 89 деген соңғы ек санды аласыз соны бір біріне қосасыз 8 қосу 9 тең болады 17 жаңа айтқанымыздай біздегі шыққан сан 10 саннан артық болмау керек яғни тағы да бір мәрте қосамыз 1 қосу 7 тең 8 ал 2000 жылы туғандар соңғы ақпаратты тыңдасын 1 тепе теңдікті сақтау қабілеті сіз барлық нәрседе балам ұстай білесіз ақыл мен жүректі қатар тыңдап екеуінің де жетегінде кетпей суық санамен шешім қабылдай білесіз интеллектіңіз бен шығармашылық қабілетіңізде параллель дамуда бойыңыздағы ең мықты қабілеттерді толығымен пайдалана отырып ең әлсіз тұстарыңызды жетілдіруді де ұмытпайсыз осындай балансты сақтауға деген ұмтылыстың жетегінде біраз нәрсеге жетесіз біраз пәледен аман қаласыз өйткені өмір тепе теңдік ұстай алмайтындарды құздан құлататыны аян екі негативті ойлау иә yeah, негізінде бұл да бір дарын әсіресе айналаның бәрі жалғандыққа алдау мен көзбояушылыққа қызылды жасылды көз арбайтындарға тол уақытта бәріне сене беру де қауіпті кез келген істің жаман жағда болуы мүмкін екенін әсте естен шығармайсыз жақсымен қатар жаман жағында ойлап жүріп дер кезінде шекара бекітіп қақпаңызды жауып алу асқан шеберлік тәуекелге бас тигер тұста оның соқыр тәуекел құрбысы әурешілік болуы мүмкін екенде ойлау сізді көптеген сәтсіздіктерден сақтайды 3. позитивті ойлау айналасына позитивті оймен шуақ шашып жүру де үлкен өнер осылайша сіз сөнгелі тұрған үміттерді қайта тұтата аласыз әлсіз шоқ түрлеп маздата аласыз бұған позитивті ойлау қабілетіңіз әр нәрсенің жақсы жағын көре білуіңіз әзіл қойлығыңыз, басқаларға шабыт сыйлай алатын қасиеттеріңіз көмектеседі 4. суық сана сіздің ақылыңызды да жүрегіңізді де суық сана билейді барлық нәрсенің жақсы жаман жақтарын бірде көре аласыз оларды таразыға салып қайсысының басым екенін анықтау сіз үшін оп дұрыс шешім оң қадамды анықтау да қиын емес Сонда ақ ешқашан өзге өзгебірдің тарапын таңдап жетегінде кетпей бейтарап болып қалу да туа бітті таланттардың бірдеуге болады 5. физикалық дене сіздің денеңіз ағзаңыз сіздің ең жақын досыңыз оларды тез түсінесіз шағымдарына құлақ асасыз соның арқасында аурудың алдын алу энергияңызды орнымен жұмсау және орнын қайта толтыру үйреншікті әдетіңізге айналып кеткен көп адамдарда осы қабілет жетпегендіктен шаршап шалтып жатады ауру мен алысуға көп күшпен уақыт жұмсайды ал сізде ондай мәселелер алдын ала шешіліп отырады сонымен қатар біреуді тәрбиелеу үйрету ұстаздық етуде қолыңыздан әбден келеді алты Дендарлық. сіздің басты қаруыңыз тұға. басты байлығыңыз рухани әлеміңіз нұрлы жарық таза әлеміңізді сыртқы жамандықтардан сақтайтын қорғанышыңыз бар сөзіңіздің сиқырлы күші бар соның арқасында олар орындалады адамдар сенеді соңыңыздан ереді Силайды. жеті тектілік мәрттік бойыңызда бекзадалық мәрттік тектілік лебі есіп тұрады қай ортаға барсаңыз да қандай киім кисеңіз де ешкімге тіл қатпасаңыз да елдің назары бірден сізге ауады өйткені өреңіздің де дәрежеңіздің де биік екені бірден көзге түсіп тұрады сегіз асқан рух сізге берілген ең үлкен дарын бойыңыздағы қайтпас қайсарлық асқан рух энергияңызды қанша жұмсасаңыз да сарқылмайды себебі энергияның қайнар көзі өзіңізсіз соның арқасында өз жетесіз елде де соңыңыздан ерте аласыз сіздің сөзіңізде, әсіңізде ісіңіз де айналаңыздағы адамдарға күш қуат береді жігерлендіреді тоғыз сезімталдық өте нәзік сезімталдық сізге ғана тән әр сөздің көзқарастың астарын ұғынып тұрасыз адамдарды бір көргеннен ашулы тұрған кітаптай оқи аласыз әркіммен өз деңгейінде әңгіме дүкен құрып өз тілінде сөйлесетін қабілетіңіз бір төбе нөл және он жарқын бейне айналаңызға шуақ шашып тұрасыз шығармашылықпен айналсаңыз тіпті нұрланып кетесіз сіздің жарқын жүзіңіздің өзі адамдарға эстетикалық ләззат көтеріңкі көңіл күй өмірдің жақсы сәттерін сыйлайды осы қасиеттеріңіздің арқасында ел есінде ұзақ сақталасыз құрметті көрермен сізде қай шықты бөлісе отырыңыз